ауданы Сембай атындағы нөмір 143 мектеп-лицейінің 5-ші А сынып оқушысы Ысқали Айғаным Еркебұлан. Мен қазақпын, жүрегім қазақ деп соғады. Қазақ халқының тарихын білу мен үшін міндет, әрі парыз. Қазақ халқы қаншама қиын қыстау сәттерден өтті. Соның бірі 1941-1945 жылдар аралығында болған Ұлы Отан соғысы. Ұлы жеңіс адамзат тарихындағы ең сұмдық соғыстың болып өткеніне биыл 75 жыл болды. Бірақ біз бұл ұлы жеңісті ұмытпаймыз. Осы соғысқа анамның аталары, менің де аталарым қатысқан екен. Мұсаханов Қаймолда, Мансұр Бетелу аталары. Мұсаханов Қаймолда 1917 жылы Семей губерниясында туған. 1941 жылы 19 қазанда соғысқа аттанып, 101 жеке бригадасында атқыш жауынгер болған. Ал Мансұров Бетелу ата 1922 жылы Семей губерниясында туған. 1942 жылы майданға аттанып, 100-ші бригадада болған. 1945 жылы соғыстан оралды. Мен аталарыммен мақтанам. Ұлы Отан соғысы абыройымыз бен даңқымыздың мерекесі.